Бараев атындағы астық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығының мамандары жаңа жетістікке қол жеткізді. Үш жыл бойы сынақтан өткізген алтын дән мол ризық берді. Қатты жаздық бидай сұрпы Дамсинская 2017 деп аталады. Алтын дәннің ерекшелігі жайлы әріптесім Риат Шони баяндайды. Бараев атындағы астық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығының мамандары үш жылдық еңбектерінің жемісін көрді. 1095 күн бойы жүргізген сынақтардың нәтижесінде 1 гектардан 46,5 центнер өнімділік беретін бидайдың жаңа сұрпын шығарды. Бараев орталығының мамандары бидайдың әр масағынан түскен дәнді мұқият тексереді. Түрлі зиянкестерден және таралатын өсімдік ауруларының таралмауын қадағалайды. Әр бидайдан 25-30 шақты масағын жинаймыз. Кейін арасынан таңдап сынама жасаймыз. Барлығын бір лентаға салып, нөмірлейміз. Ары қарай сынамалар алып, қай сорттың өнімділігі жоғары екендігін тексереміз. Орталық ғалымдары шығарған Дамсинская 2017 сұрыпты дәні әр гектарынан 46,5 центнер өнім берді. Жаңа сұрыптың өзгелерінен ерекшелігі төзімділігі жоғары. Қатты жаздық бидайдан макарон, кондитерлік өнімдер өндіруге болады. Масағы 1 метр 20 сантиметр. Сары түсті болып келеді. Колысының масаның ұзындығы 12 сантиметр. Белок 14-8, клейковинасы 29-6. Экологиялық сорт испытаниені біз жасадық солтүстік Қазақстанға. Яғни бұл нақты солтүстік Қазақстанға арналған. Жалпы елімізде 450 мың гектар алқапқа қатты бидай егіледі екен. Оның 40%-ы Бараев орталығына тиесілі. Мамандардың айтуынша, ең көп дән солтүстік Қазақстан мен Ақмола облысында себіледі. Ендігі жоспар Қостанай аймағында қатты бидай сортын көбейту. Риат Шони, Бекболат Базаров, қорытынды жаңалықтар.